Мына Осман Тоқ атамыздың қолмен жазылған Құран. Мына жерде Осман деп атамыз әдейі қолын қойып қойған. Бұл атамыздың Құранын бүйтіп қарағанда сыртынан танисың, жерде Осман деген қол тұр. Енді Құранға адамның аты, қолы жазылмайды ғой. Бірақ бір ғана адам рұқсат еткен. Осы Осман атамыз, өйткені бұл кісі оған лайықты. Мынаны сол Сауд Арабиясын көрдіңіз бе, алтын қылып шығарған. Президенттерге, корольдарға сыйлыққа беру үшін атамыздың қолымен. Мен өткен жолы барған кезде осы Құранды, енді ең алғашқы мүфтиіміз ғой Рәтбек Хазірет. Ата дедім, алғашқы мүфти Рәтбек Хазірет. Немересін апарып тұрғам. Мына немересін әкеп тұрмын. Сіз соған осындай бір Құранды подарок етіңізші дедім. Болды деді. Мына жерге бүйтіп жаздық. Қараңызшы. Иля мүфтиюл әуәл Жұмхурия Қазақстан Республикасының ең алғашқы мүфтиі деп. Әш-Шейх Рәтбек ибн Нысанбай Хафизахуллах деді. Шейх Рәтбек Нысанбай баласы Алланың қорғауында болсын. Әмәдаллаху би ғумрихи дейді. Алла тағала өмір жасын ұзақ қылсын дейді. Уа розақахул фирдаусил әғла. Жәннатул фирдаусты оған Алла нәсіп етсін деп. Сосын осыны жазып берді да, алдына қолын қойып, 5 қаңтар күні. Сосын маған айтты, мен мұнандай дұғаны деді, жәннатқа барсын деген. Ешкімге жазбаймын деді. Соны мен ойлап қалдым, бұл неге бүйтіп фирдаусыл жәннат деп. Осыны алып, тура 10 күнінен Рәтбек қажы қайтыс болады. Тура 10 күні, 15 күні. Жұма түні Миғраж. Сол күні Рәтбек қажы қайтыс болады. Мен мына елге ұшып келе жатамыз сол кезде. Жетіп, бірақ видеосын жібердім мұнаны. Бірақ осындай Құран әкеле жатқанымды ол кісі көрді. Рахметін айтты, алғысын айтты. Машалла. Жетіп қолына тапсырам деген ғой, Астанаға барып. Бірақ үлгере алмай қалдық. Енді қазір қарап отырсам, сонда атамыз дейін да, Иля фирдаусил әғла деп. Жәннатул фирдаус оған нәсіп етсін. Сен барғанша уже ол адам о дүниеге болып кететінін білген сияқты да. Өйткені мынандай дұғаны деді, мен ешкімге жазбаймын деді. Сөйтіп айтты атамыз. Керемет. Ой, субханалла. Енді атамыз 96-та, Рәтбек 86-та ғой. Енді ертең алғашқы бейсенбісі Рәтбек атамыздың. Сол бейсенбісіне барып, осы нені семьясынан тапсырамын иншалла осы. Осындай Құран әрбір қазақтың шаңырағында тұру керек. Атамыздың Құраны иншалла. Атамыздың көзі тірісінде осындай Құран алып қалуымыз керек қой, қолын қойды. Өйткені бұл атамыздың бұл бізге беріп отырған нығмет үлкен. Қазақ халқына беріп отырған. 450 миллион араб ол кісінің қолын сүюді армандайды. 450 миллион араб осы кітапты оқиды, ана кісіні армандайды бәрі. Сондай адамды Алла тағала келді, тегін қазақ қылып қойды. Шынында біз қазақ мықты елміз ғой, Бұлай енді мақтанбаймыз, бірақ шынында да Алла тағала қаншама жалғыз адам Құранды 20 рет жазған. Тегі қазақ. Енді бұдан артық енді кеудеде бұдан артық енді бір мақтаныш болмау керек қой, енді қараңызшы, Мен сол атамыздың аманатын иншалла ертең Рәтбек қажының Алла разы болсын. Отбасына тапсырамын. Машалла, қандай керемет, Алла Алла сізге жәннаттың ең биігінен берсін жаңағы. Мына мен естідім, фирдауси бер жағы екен ғой, ар жағы тағы 4 жәннаттар ғой. Қазақстан қажылық компаниясы.